17 маусым бүкіл дүниежүзілік қуаңшылықпен шөлеттенуге қарсы күрес күні. 1994 жылы Парижде қабылданған халықаралық конвенцияда осылай деп жазылған. Нью-Йорк қаласындағы әйгілі азаттық мүсіні француз халқының америкалықтарға жасаған сыйлығы. Оның авторы Фредерик Оуис Бартольди. Француздықтар биіктігі 93 метр, салмағы 30 тонналық мүсінді 350 бөлшекке бөліп, мұхиттың ар жағындағы елге кемемен жеткізген. Осы кеме Нью-Йорк айлағына 1885 жылдың 17 маусымында тұмсық тірепті. Естімеген елі көп, жер бетіне тыйыннан жауын жауған күнде бар. Ол да осы 17 маусымға сәйкес келеді. 1940 жылдың дәл осы күнінде Ресейдегі Горки облысында аспаннан күміс тыйын жауыпты. 16-17 ғасырларға жасалған күміс монеттердің жалпы саны мыңға жуық болған көрінеді. Ал 2003 жылдың 17 маусымы күні елордамыздағы Астанада океанариум ашылды. Әлемдегі көк мұхиттан 300 мың шақырымнан астам қашықтықта орналасқан жалғыз мұхитарал. Астаналық океанариумның су қоры 3 миллион литрді құрайды. Оны әзірлеуге 120 тонна теңіз тұзы пайдаланылған. Мұнда жердің әр түкпірінен әкелінген 2000-ға жуық теңіз жәндіктері тіршілік етуде.